Сәлем достар, біз бүгін алдыңғы үйренген сабаққа байланысты жаттығу есептерін істейміз. Мен Қастер Акиза 618 есептен бастап істейміз. 608 есеп былай дейді. Біз алдыңғы сабақта жай бөлшектерді бөлуді үйрендік қой, енді соның қалған сабақтарын осы есепті істеу барысында түсіндіремін. Мысалы, бірінші 3 бөлінген 9-дан 1 дейді. Яғни натурал санды жай бөлшекке бөлу. Ендеше, оны істейміз, бірінші натурал сан өзгермейді. Мына бөлу қайтеді, көбейтуге мысалы 9-дың керісі, 9-дан 1-дің керісі саны қайсы? 9, иә? Міне 9. Керісі сан деген мысалы 3-дің керісі саны қанша? 3-дің керісі саны 3-тен 1. Ендеше 3-тен 1-дің керісі саны қанша болады? 3-тен 1-дің керісі саны 1-ден 3 болады да, немесе 3 деп жазылады, иә? Ендеше 9-дан 1-дің керісі саны 9, ендеше 3 пен 9 көбейтіліп 27 болып жазылады, иә? Екіншісі 6 бөлінген 11-ден 1 дейді. Бірінші натурал саны 6 өзгермейді, екінші мына бөлу көбейтуге алмасты, 11-ден 1-дің керісі саны қанша? 11 болады, қанша? 66 болып жазылады. Ал келесі, 4-тен 3 бөлінген, 4 бөлінген 8-ден 3 дейді. 4 бөлінген 8-ден 3. Не істейміз? Бірінші натурал саны өзі тұрады, бөлу көбейтуге айналады да қайтеді, 8-ден 3-дің керісі саны қанша болады? Алымы бөлімен алмасады да 3-тен 8 болады, қанша болады? 3-тен 4, 8, мінекеу көбейтіледі. Қанша 4-ке 8-ге көбейсек 32 болады. 3-тен 32 деген не деген сөз? 10 бүтін 3-тен 2 болып жазылады. Енді келесі 5 бөлінген 7-ден 5. Қалай жазылады? 5 өзгермейді. Екінші кері алмас 5-тен 7 болады. Енді қараңыз, мына жерде 5 пен мына 5 қысқарып кетеді, бұдан қанша шығады? 7 шығады. Немесе бұлай істесеңіз де болады. 5 көбейтілген 5-тен 7. Мына бүтін сан қайтеді, оның алымына көбейтіледі да 5-тен қанша? 5, 7, 35. Енді 35-ті 5-ке бөлсек 7 шығады. Қайсысы оңай болса, соны талдасаңыз бола береді. Түсінікті ғой, иә? Енді келесі біреуін шығарып жіберейік. Келесі біреу мынандай екен. 2 бүтін 7-тен 1 бөлінген 15 дейді да. Сіздер мынау қандай деп шошып қалуларыңыз мүмкін. Түсіндіріп жіберейін. Бірінші, не істеу керек? 2 бүтін 7-тен 1 дегенді бұрыс бөлшекке айналдыру керек. 7, 2, 7, 14, 14-тен қанша? Оған 1 қосып, 14-тен 15, яғни 7-тен 15. Енді бөлу 15 қайтеді, енді көбейту алмасады да, 15-тің керісі саны қанша? 15-тен 1 болып жазылады. Енді қайтеді, мына жерде 15 пен 15 қысқарып кетеді да, бұдан 7-тен 1 шығады. Түсіндіңіз ба? Келесі тағы біреуін түсіндіре салайын. 1 бүтін 7-ден, 1 бүтін 9-дан 7 дейді. Бөлінген 8. 1 бүтін 9-дан 7 бөлінген 8 дейді. Бірінші не істейміз? Бұрыс бөлшек 9. 9, 9-ға 6, 9-дан 16. Екіншісі қайтеді, енді 8, 8 бұл бөлу көбейтуге алмасады да, қанша болады? Көбейтуге алмасып, бұл 8-дің керісі саны 8-ден 1 болып жазылады. Енді 16 мен 8 қысқарып кетті, мына жерде 2 қалады, ендеше бұдан не шығады? 9-дан 2 болады. Бұл қайсы? Жай бөлшекті жаңа натурал санға бөлу, иә? Бұл кезде не істейтін болдық? Натурал санның керісі санын табатын болдық. Жаңағы натурал санды жай бөлшекке бөлгенде қайтетін болды, ол жай бөлшектің керісі санын табатын болғанбыз, иә? Түсінікті ғой. Енді аралас сандарды бөлінісін есепте дейді. 609. Былай дейді, 3 бүтін 5-тен 1 дейді. 3 бүтін 5-тен 1 бөлінген 2 бүтін 15-тен 2 дейді. 2 бүтін 15-тен 2. Бірінші не істейміз? 3 бес 15, 3-тен 16, 5-тен 16 бөлінген деп қанша жаза тұрайық. Сосын 2 бүтін 15-тен 2 қанша? 15. 2 бес 15. 15-тің өзі 15-тен 30, 15-тен 32. Сосын бұл 5-тен 16 көбейту кері алмасады да қанша болады? 32-ден 15 шығады. Енді қараңыз, 15 пен 5 қысқарып кетіп 3 қалады. 16 мен 32 қысқарып кетіп 2 қалады. Қанша қалады? 2-ден 3. Немесе неге тең? 1 бүтін 2-ден 1-ге тең болады. Түсіндіңіз ба? Екіншісін көрейік. 1 бүтін 8-ден 7 дейді. 1 бүтін 8-ден 7 бөлінген 4 бүтін 6-дан 1. Тең қанша деген кезде, иә? 8. 8-ден 15 бөлінген 6, 4, 6, 24, 25. 8-ден 15. Енді бұл қайтеді? Кері алмасады, иә? 25-тен 25-тен 6. Енді 15 пен 25 қанша қысқарады? 5-ке қысқарсын, мынадан 3 қалады, мынадан 5 қалады. Мынау 2-ге қысқаратын болса, мынадан 4 қалады, мынадан 3 қалады. Ондаше 4, 5, 20, 3, 3, 9 қанша болады? 20-дан
9 бала, да? Түсінікті болды ма? Келесі 6/1 дейді. Келесі 6/1 бөлінген 1/7 дейді. Не істеу керек? Екеуінде бұрыс бөлші кәлендіру. 2/6 12, 2/13 бөлінген 7/7 17/13. Сосын бірінші жай бөлшек өзгермейді. Я, 2/13. Екінші жай бөлшек қайтеді, 13/7 болып кері алмасады. Мына 13 пен мына 13 қысқарып кетіп, 2/7 қалады. Бұл 3/2 болып жазылады, я? Келесі 6/3/2. 6/3/2 бөлінген 2/9/7. 3/6 18, 18/3/20 бөлінген 9, 2, 9, 18, 18-ге 7-ні қоссақ 25 болады. Сосын бұл 3/20 бөлінген, көбейтілген 25/9. Кері алмаса дейді, көбейтуге айналды. Мен жерде 20 мен 25 5-ке қысқарып, мынадан 5 қалады, мынадан 4 қалады. 9 мен 3 қысқарып, мына жерде 3 қалады. Сонымен қанша қалды? 5/3/4 12, яғни 2/5/2 болып жазылады. Түсіндіңіз ба? Келесі 5/11/3 дейді. Бөлінген 2/11/7 дейді. Бірінші бұрыс бөлшекке 11, 5-ті көрсе 55, сосын 3-ті қосса 58. Бөлінген 11 қанша болады? 22, 29. Енді бірінші бөлшек өзгермейді. 58, 11-ден 58 көбейтілген, енді кері алмаса да, мынау. Мынау кері алмаса да қанша болады? 29/11. Мына 11 мен мына 11 қысқарады, 58 мен 29 қысқарып 2. Бұдан шығады 2. Түсіндіңіз ба? Қалғандары оңай, енді қалғандарын өзіңізге қалдырдық. Түсінсеңіз оңай есептеп кетесіз. Келесі 610. Сіздерге сал қиындау сезілуі мүмкін, оны жақсамен тұрғаннан кейін. Оның ешқандай қиындығы жоқ. 7/2 қосамыз 21/5. Бөлінген 1/7/4. 4 амал келген кезде бірінші не істелуші еді? Бірінші жақсаны істелу керек. Енді мынау қарасаңыз, жоғарыда біз алдыңғы сабақтарда үйреніп кеткен жай бөлшектерді қосу. 7/21. Бөлімдерін не істеу керек? Ортақ бөлімге келтіру керек. Ортақ бөлім қанша деп ойлайсыз? 7/21. Мынаны 3-ке көбейтіңіз, мынаны 1-ге көбейтіңіз. Қанша болады? 7/21/6 қосамыз 21/5. Сосыншы, мынау көбейту қана бөлуді тұра берсін, бірақ бұны бұрыс бөлшек айналдырады. 7/7/4 қосып 11 болады. Енді келесі 21/6, 21/5 қосып қанша болады? 21/11. Бөлінген қанша? 7/11. Бұл неге тең болады? 21/11 көбейтілген, енді қанша болады? 11/7. Мына 11 мен 11 қысқарып, мына 7 мен 21 қысқарып қанша қалады? 3/1 болады. Түсіндіңіз ба? Егер сіз мына жерде жалғастырып тең деп бұлай жазып, сосын тең деп жазып берсеңіз қайтеді? Біраз дұрыс болмай қалады, жазуыңыз сал көріксіздеу көрініп қалады, және біраз жаңағы математикалық сауатсыздық ретінде де қаралып кетеді. Сондықтан тең деп бұлай жазғаныңыз дұрыс болады. Енді дәптеріңізді үнемдеу үшін бұлай жазсаңыз да болады, бірақ ең жақсы осылай жазғаныңыз дұрыс. Келесі 11/8. 11/8 қосылған 22/3, бөлеміз 11/5. Мынаны қанша көбейту керек? 2-ге көбейту керек, жақсының ішінен ортақ бөлімге келтіреміз. 22/2, 8/16 қосамыз 22/3, бөлеміз 11/5. Мынаны қосатын болсақ 22-ден қанша? 9. 6-ға 3 қосып 9, 19. Мынау үшін 11/5. Бөлу қайтеден көбейтуге алмасын, 5/11. Мына 11 мен 22 қысқарып 2 қалады, 5 пен 2 көбейтіліп 10, 10/19. Бұл 1/1 қанша? 1/10 деп жазу керек. Немесе мына жерге жазыңыз 1/10 деп, мына жерде ғой 1/10 деп жазыңыз. Түсіндіңіз ба? Не істейтін болдық? Алдымен жақсаның ішін ортақ бөлімге келтіріп қосып алып, сосын сыртындағы бөлу қайтеді, көбейтуге алмастырып, сосын істей саламыз. Қиын ештеңке жоқ, келесі тағы біреуін есептеп көрсетіп берейін. Былай дейді, 1/12/7 дейді. Бөлінген 8/3 қосылған 12/5 дейді. Қалай істейміз? Міне, 1/12/7-ні бұрыс бөлшекке 12, 12/7, 12/19 бөлінген деп қояйық.
8 бен 12-нің ең кіші орта есебін табу керек. Қанша? 24. Е, мынаны 3-ке көбейтейік, мынаны 2-ге көбейтейік. Қанша болады? 3-8 24-тен 9 қосамыз қанша? 24-тен 10. Бұдан шығады қанша? 12-ден 19 бөлінген 24-тен қанша? 24-тен 19 болады, е, міне. 9-ға 19 19. 24-тен 19. Бұдан шығады 12-ден 19 көбейтілген 19-дан 24. Мына 19 бен 19 қысқарады, 24 бен 12 қысқарып 2 қалады. Түсіндіңіз ба? Тағы бір өстейік. Бұл жерде не алмасып тұр? Жаңа біз мына жақшаның ішіндегі санды мына жай бөлшекке бөліп едік. Енді жай бөлшекті жақшаның ішіндегі санға бөліп отыр. Ол үшін қайтты. Мына жай бөлшек өзгерген жоқ. Жақшаның ішіндегі жай бөлшек, мысалы 24-тен 19, кері алмасы 19-дан 14 болып көбейтілді. Сол жері ғана, ешқандай қиындығы жоқ. Келесі 36-дан 17 дейді. 36-дан 17 бөлеміз. 12-ден 7 алынған, 9-дан 5. 36-дан 17 бөлінген. Жақшаның ішін ортақ бөлімге келтіреміз, е, қанша? 12-ден 7 алынған, 9-дан 5 дейді. 12 мен 9-дың ең кіші орта есебі қанша? 2-2. 4-9-36, е? Мынаны 36-дан 3-ке көбейтейік, мынаны 4-ке көбейтейік. Сонда бұл 36-дан 3-7-21 алынған, 4-9-36-дан 20. Мынауғанша болады енді. 36-дан 17 бөлінген қанша? 36-дан 21-ден 20-ны алсақ, 36-дан 1 болады. Енді 36-дан 17, 36-дан 1 кері алмасып қанша болады? 36-ның өзі болады. Енді 36 мен 36 қысқарып кетеді, қанша қалады? Бұдан 17 қалады екен. Түсіндіңіз ба? Оңай, е? Оңай. Келесі 611. Теңдеулерді шешіңіз дейді. 9-дан 2, 2-сі тең 12-ден 5 дейді. Асылымнан да емес, бізде мысалы 2, 2-сі тең 12 дейтін болсақ, 2-сі неге тең еді? 12-ні бөлеміз 2-ге. 2-сі неге тең? 6-ға тең. Сол сияқты, е? Енді мынадан табу үшін 2-сі неге тең болады? Оң жағындағы сан, яғни 12-ден 5-ті бөлеміз қаншаға? 9-дан 2-ге, е? Мына жаққа бөліп өте 9-дан 2. 2 солай табылады да, мысалы 2x-тен 12 болса 2-сіне кетең, оң жағында сан 12-ні, сол жағында санның коэффициентіне бөлу керек. Сол сияқты мына жерден 2-сті табу үшін 12-ден 5-ті қаншаға бөлу керек? 9-дан 2-ге бөлу керек. Ендеше 2-сіне кетең болады. Міне, 12-ден 5. Енді 9-дан 2 қайтеді, кері алмасып, қанша? 2-ден 9 болып жазылады. Енді 2-сіне кетең болады. Мына 3-ке қысқарып кетіп, мынадан 4 қалады, мынадан 3 қалады. Қанша қалады? 2-ге 4 көбейтіп 8, 3-ке 5 көбейтіп 15 болады. Енді x неге тең болады? 1/8-ден 7-ге тең болады. Түсіндіңіз ба? Енді келесі екіншісі. 15-тен 4, y-тен 5-тен 2 дейді. Y неге тең болады? Енді тағы да ұқсас, 5-тен 2-ні бөлеміз қанша? 15-тен 4-ге. Y неге тең? 5-тен 2. Бөлу қайтеді, көбейту қалмасады да, 4-тен 15 болады. Y неге тең енді? 2 мен 4 қысқарып 2 қалады, 15 пен 5 қысқарып 3 қалады. Сонда қанша қалады? Бұдан 2-ден 3 қалады. Демек көрдіңіз бе, теңдеу шешу қиын ба екен? Оңай, е? Өте оңай. Әптен түсініп алыңыз, е? Келесі 5-тен 3, 2-тен 6 дейді. Міне, 5-тен 3, 2-тен 6. X неге тең? Оң жағында сан 6-ны бөлеміз сол жағында санның коэффициенті 5-тен 3-ке. X неге тең болады? 6 енді бөлу көбейтуге алмасып 3-тен 5 болып жазылады. X-тен неге тең? 6 мен 3 қысқарып кетіп 2 қалады. 2-ге 5 көбейтіліп 10 болып жазылады. Түсіндіңіз ба? Мына жерге 4-үшінде шығара салайын. 8-ден 7, Y-тен 14. Y неге тең? 14 бөлінген 8-ден 7. Y неге тең? 14 көбейтілген 7-ден 8. Y неге тең? Мынау мен мынау қысқарып кетіп 2, 2, 8, 16-ға тең. Түсіндіңіз ба? Оңай, 611 сонымен тәмәм. 612 мәселе есеп, мәтін есептері. 612. Бір қораптағы шай дейді. Қораптағы шай 4-тен 1 килограмм дейді. Қораптағы шай 4-тен 1 килограмм. Неше қорап шай 1 килограмм болады дейді. Ендеше не істеу керек? 1-ді бөлеміз 4-тен 1-ге. 1 көбейтілген 4-тен қанша? 4. 4 қорап шай қайтеді? 1 килограмм болады. Енді пойыз 1 сағатта 2 қала ара қашықтығының 3-тен 1 бөлігін жүрді дейді.
үштен бір бөлігін жүрді дейді да екіншісі. Пойыз бірінші қаладан екінші қалаға неше сағатта барады дейді. Бір сағатта үштен бір бөлігін жүрсе, жалпы жол бір болса, онда он үштен бірге бөлеміз. Бұл қате бір көбейтіген үштен қанша, ол үш сағатта барады деген сөз. Түсіндіңіз ба? Келесі 613 былай дейді. Бір орам өрік 4-тен 3 килограмм дейді. 6 килограмм өрік неше орам дейді. Енді не істейміз? 6 килограмм, 6 килограмм бөлеміз қанша? 4-тен 3. Бір орам 4-тен 3 килограмм болса, онда 6 орам 6 килограмм болу үшін 6 көбейтілген 3-тен 4 қанша? Мынаны қысқартып 2 8 8 орам болады, ә? Енді дыбыстың ауадағы таралу жылдамдығы 10-нан 3 километр дейді. 10-нан 3 километр секунд дейді. Енді дыбыс 3 километр қашықтыққа неше секундта барады дейді. Ендіше не істейміз? 3-ті бөлеміз 10-нан 3. Қайтеді? 3 көбейтілген 3-тен 10 тең 10 секундта барады дейміз, е? Түсінікті ма? Келесі 614 істей салайық, е? 614 былай дейді. Дөңгелек дейді, жегінің ұзындығы 2,5 метр дейді. Ол 108 метр қашықтыққа дейді да, 108 метр қашықтыққа дөңгелегенде неше рет айналады дейді. Неше ғы не істейміз онда? Натуралды саны 108-ді бөлеміз 2,5. Ол неге тең? 108-ді бөлеміз қанша? 5-тен 12. Неге тең? 108 бөлін көбейтіледі да 12-ден 5 бөліп жазады. Қанша? 9 ғой деме, 9-8 бір ойда 9 болады. 5-9-ғанша 45 рет айналады. Яғни дөңгелек 45 рет айналғанда ол 108 метр жол басады деген сөз. Екінші трамвай 3-тен 2 сағатта дейді. 10,6 уақыты қанша? 3-тен 2 сағатта, иә? 10,6 қашықтыққа барады дейді. Трамвайдың жылдамдығын табыңдар дейді. Енді жылдамдық табу үшін не істеу керек? S-тен V көбейтілген T, е? Жол жылдамдығы пен уақыттың көбейтіндісі. Ендіше жылдамдық неге тең S бөлінген T деген сөз, е? Ендіше жылдамдық табу үшін S қанша болды? 10,6 10,6 1-ді бөлеміз қанша? Сағат 3-тен 2. V неге тең болады? 60 61 көбейтеміз қанша болады? 3-тен 2 көбейтіліп 2-ден 3 болып жазылады, е? Оның неге тең болады? 3 пен 6 қысқарып кетіп 2, сонда 4-тен қанша? 61 болады. 4-тен 61 деген не? Бұл тең 15,4 километр сағат. Яғни сағатына осындай жылдамдықпен жүреді деген сөз. Түсіндіңіз бе? Жарайды, бүгінгі сабақ осыған дейін. Келесі сабақта кездескенше сау-сәлемет болыңыздар.